Әже, мынау менің күйеуім. Мынау менің күйеуім. Қайықтан күйеу бала? Қыз дегенде бар ғой, тек бір бірін қойып жүретін. Енді кім деп ойлап отырсың? Мынау менің жолдас жігітім де. Жолдас жігітім емес, күйеуім, кәдімгі заңды некеміз қиылып, мешітте а деп қабылдаған. Қарағым, рас. Нелсіңіз? Жамадаймын. Інім екен мен. Мен Жамадайдың қызымын. Жамадай Әбділла деген кісінің қызымын. Осы Маңғыстаудың Әбділласы. Жаным ай. Кеттік, әже, біз тек нан алып келіп кетейін деп келдік. Кіргізіп жіберші соны. Мен қорқыттым сол баладан, жүрегім дірілдеп. Кімді? Жаңа баладан, нанға кеткен баладан. Нанға кеткен осы. Нанға басқа ешкім кеткен жоқ. Ұйықтап жатыр үйде балдардың бәрі. Мен өзім